Сәлем! Бүгінгі өтетін тақырыбымыз болымды және болымсыз сөйлем. Болымды сөйлем ойлаған ойдың, іс-әрекеттің орындалғанын не орындалатынын хабарлайтын сөйлем. Ал болымсыз сөйлем ойлаған ойдың, іс-әрекеттің орындалмағанын хабарлайтын сөйлем. Болымды және болымсыз сөйлемдер бір-біріне қарама-қарсы сөйлемдер. Мысалы, Айшаға ән айтқан ұнайды. Бұл болымды сөйлем. Айшаға ән айтқан ұнамайды. Бұл болымсыз сөйлем. Балалар футбол ойнады. Бұл болымды сөйлем. Балалар футбол ойнамады. Бұл болымсыз сөйлем. Келесі мысал. Айжан сурет сала алады. Бұл болымды сөйлем. Айжан сурет сала алмайды. Бұл болымсыз сөйлем. Мен мұражайға жиі барамын. Бұл болымды сөйлем. Мен мұражайға мүлде бармаймын. Бұл болымсыз сөйлем. Осымен сабағымыз аяқталды. Сау бол!